Қайырлы күн барлықтарыңызға, ұстаған оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Бүгін сіздерге ауызашарға әзірлеуге болатын өте дәмді, ерекше тағамның рецептімен бөлісетін боламын. Бұл тағамды міндетті түрде жақындарыңызға ауызашарға жасап қуантыңыздар. Дәмі өте ерекше дәмді болып келеді. Міндетті түрде дәл осы рецептпен әзірлеп көріңіздер. Ендеше видеоның соңына дейін қарап, міндетті түрде каналдың дамуына үлестеріңізді қосып, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ең алдымен жұмысымызды біз тартылған еттен тефтерелер әзірлеп алуымыз қажет. Ол үшін бізге орташа майлы тартылған ет, қалауыңызға қарай майсыз жасауларыңызға да болады. Және де ұсақтап туралған, не болмаса теркадан өткізілген пияз, содан соң 2-3 қасықтай жібітілген күріш салатын боламыз. Және де бір жұмыртқа бізде аса қатты көлемде үлкен емес, орташа көлемдегі жұмыртқа, және де паприка, қара бұрыш, тұз саламыз, жақсылап қолымызбен осылай араластырып аламыз. Міндетті түрде зіре қосып жіберіңіздер, дәмі өте ерекше болады. Бұл тағамның дәмін ерекше ететін дәл осы дәмдеуіш, міндетті түрде зірені қосыңыздар. Дәл осылай қолымызды аздап сулап жібереміз, себебі фарштар қолға жабысып қалмас үшін қолыңызды сулап алатын болсаңыз өте ыңғайлы болады. Дәл осы көлемде, үлкен көлемде тефтелелер әзірлеп аламыз. Ендеше бұл тефтелелерді қызып тұрған майда бірден қуырып аламыз. Майды жоғары отқа қойып, дәл осылай тефтелелерімізді салып, тек қана бетін ғана қызартып аламыз. Аса қатты іші пісу қажет емес. Баяу отта қуырмаңыздар, себебі жарылып кетуі мүмкін. Фаршымыз бізде майлы болғандықтан, бұл себепті майды аса қатты қыздырып тұрып, содан соң тефтелелерді салсаңыздар, бірден беті ғана қызарады және формасын өте жақсы ұстайтын болады. Содан соң 1-2 минутта қызарып шыққаннан соң бөлек ыдысқа алып алатын боламыз. Тефтелелеріміздің барлығын дәл осылай барлық тефтелелерді қуырып алатын боламыз майымызда. Тефтелелерді қуырмай салуға да болады, бірақ та қуырсаңыздар дәмі өте дәмді болып шығатын болады. Майымызды осылай көбірек құятын болсақ, бірден барлық жер біркелкі қызарып шығатын болады. Әрине қалауларыңызға қарай аздап құйсаңыздар да болады. Картоптарымызға тұз араластырып, дәл осы майымызды тағы да қыздырып тұрып, картоптарымызды салып қуыратын боламыз. Бұл картоптарды да жоғары отта тек қана бетін ғана қызартып қуыратын боламыз. Іші пісуі қажет емес, себебі біз тағамымызды әлі дымдайтын боламыз, баяу отта бұқтырып пісіретін боламыз. Сол себепті жай ғана картоптардың бетіні тәбетті ашарлықтай етіп, қызартып қуырып алатын боламыз. Жоғары отта қуырсаңыздар, беті осылай қып-қызыл әдемі болып пісіп шығатын болады. Картоптарды алдын ала майға қуырып алатын болсаңыздар, біздің тағамымызда езіліп кетпейтін болады. Беткі жақтары өзінің көлемін жақсы ұстайтын болады. Яғни формасын жақсы ұстап, біркелкі әдемі болып тұратын болады. Тағамды дастарханға ұсынған кезде сол себепті майда әдемі тәбетті ашарлықтай етіп қуырып алу қажет. Қалауларыңызға қарай алдын ала түйіп алынған мұздатылған мантылар болса, ерітіп қойып, оны да қуырып алсаңыздар болады. Ол да дәмі өте ерекше болып шығатын болады. Бір 10 талдай мантыны дәл осы майда қуырып аласыздар және оны да бөлек қойып қоятын боласыздар. Ендеше бөлек қазанға қызып тұрған майымызға тауық еті, не болмаса боршаланған үлкен көлемдегі еттерді осылай салып, сүйегі болса да болады, сүйекті еттерден де өте дәмді болып шығатын болады. Осылай қызартып қуырып алатын боламыз. Етіміз жақсылап қызарғаннан соң жоғары отта қуырасыздар әрине. Және де ұсақтап туралған пиязымызды салатын боламыз. Пиязды да аса қатты көп қуыру қажет емес, 1-2 араластырып жіберетін боламыз. 2-3 минуттай қуырсаңыздар жеткілікті. Неке қуырылған пиязымыздың үстіне ұсақтап туралған қызанағымызды саламыз және 1 ас қасықтай томат салып, жақсылап араластырып қуырып жібереміз. Неге томатымыз салып қуырылғаннан соң қызарып шығатын болады аздап. Содан соң барып тұзын салатын боламыз. Міндетті түрде дәл осы уақытта тұзын салып алыңыздар. Содан соң барып жаңағы қуырып алған картоптарымызды бетіне салатын боламыз. Және де картопты салғаннан соң араластырмаймыз. Еті осылай астында қалуы қажет.
қалауларыңызға қарай картоптың көлемін, мөлшерін көбейтіп отыруларыңызға болады. Әрине, үлкен отбасыларға да дәл осылай картопты көбейту арқылы тамағымыздың порциясын көбейтуге болады. Дәл осылай үстінен қуырып алынған тефтелдерімізді саламыз. Картопты араластырмаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай ешқайсы жерін араластырмаймыз. Тек қана тефтелі мен картопты бетіне салатын боламыз. Және үстінен аздап су құйып жіберетін боламыз. Суы кішкене көрініп тұруы қажет. Мен мұнда екінші рет су құйғаным видеоға түспей қалыпты, бірақ аздап картоптың бетіне шығып тұратындай су құйған болатынмын. 50 минуттай, 1,5 сағаттай дымдап пісіретін боласыздар, яғни бұқтырып пісіресіздер баяу отта. Сол кезде картоптарымыз, тефтелдеріміздің сөлі бөлініп, өте дәмді болып шығатын болады. Көріп тұрғандарыңыздай тағамымыз дайын. Мен тағамның бетіне алдын ала мұздатып қойылған, дайындап алынған мантыларды салып, оны да пісіріп жібердім. Әрине, бұл өз қалауларыңызға қарай мантыны бөлек қуырып, бетіне теріп пісірсеңіздер де болады. Бұл тағамның бетіне ерекше сән береді, яғни дәмі де өте дәмді болып шығады. Бұл мантының қалай жасалуы рецепті бұдан алдыңғы видеода көрсеткен болатынмын. Төменде тағы да ссылкасын қалдырып кететін боламын, міндетті түрде өтіп қараңыздар. Сонымен біздің ауызашарға жасалған ерекше тағамымыз дайын. Сіздерге рецепт ұнаған болса, міндетті түрде каналдың дамуына үлестеріңізді қосып, лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Төменде пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер.